Енді мемлекеттік рәміздерге тиісті деңгейде құрмет көрсетпегендер әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Мұндай шешім рәміздерді қолдану туралы заңға өткен жылы енгізілген өзгерістерден кейін шықты. Заңның орындалуын мемлекеттік рәміздер жөніндегі республикалық комиссия бақылап отыр. Бүгін кеңестің кезекті отырысы өтті. Жиында осы мәселе төңірегінде атқарылып жатқан жұмыстар бойынша Сыртқы істер министрлігі мен статистика жөніндегі агенттіктің есебі тыңдалды. Сондай-ақ Атырау, Қарағанды және Шығыс Қазақстан облыстарының әкімдері де баяндама жасады. Кездесуде мемлекеттік рәміздерге қатысты заңнаманың бұзылуына жол берілмеу қажеттілігі айтылып, нақты тапсырмалар мен ұсыныстар берілді. Комиссия отырыстарының шешімдері мемлекеттік рәміздерге қатысты заңнаманы жетілдіруге техникалық стандарттардың сақталуына ықпал етуде. Былтырдан бастап рәміздерді қолдану туралы заңнамаға өзгеріс енгізілді. Енді заңды бұзған адам әкімшілік жауапкершілікке тартылады.